Қайырлы күн ұстаздар, өздеріңізбен әдеттегідей Сандуғаш Қадырғалиевна бүгін сіздерге дәл осындай презентацияны жасаудың жолын үйрететін боламын. Меңгеру үшін міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіз. Ол үшін біз алдымен әдеттегідей жаңа слайдты құрып аламыз және мышканың оң жағын басып, формат фона дегенді таңдап, сплошная заливка дегенді басып, цвет дегеннен қара түсті таңдаймыз. Енді осы жерге өзіміздің презентациямызға керекті суреттерімізді әкеліп орналастырамыз. Мен міне суреттердің барлығын әкеліп орналастырып қойдым. Сіздерге айта кететін басты жайт, осы жерге қойып жатырған барлық суреттеріңіздің размерлері, екі суреттің ортасындағы ара қашықтық бірдей болуы қажет. Барлығын реттеп алғасын қалай тексереміз? Барлық суреттерімізді басамыз. Жоғарыда формат рисунка мәзіріндегі мында выровнять объекты деген бар. Осыны басамыз және выровнять посередине және тағы да басып выровнять по горизонтали дейміз. Осы кезде біздің барлық суреттерімізді бірдей етіп ара қашықтықтарын барлығын реттеп беретін болады. Енді біздің жасап жатырған презентациямыз фотогалерея стилінде жасалынып жатырғандықтан вставка бөлімдегі фигурадан бізге жоғары бөлікке овалды қою қажет. Жоғарыда контур фигурадан нет контура деп қойып аламыз және заливка фигурадан қара түске бояймыз. Выровнять по центру деп орналастырып аламыз және де біз Ctrl және Shift пернелерін перне тақтадан жібермей басып тұру арқылы төменгі бөлікке екінші бөлігін осы овалдың орналастырамыз. Бұл бізде овалды бір-бірімен түп-түзу етіп орналастыратын болады. Енді бізде бұл презентацияда жарық ортаңғы суретке түсіп тұрды, ал екі жағындағы браузерлер олар қараңғылау болып тұр. Осындай эффектіні қалай жасаймыз? Ол үшін вставкаға барамыз да фигурадан прямоугольник дегенді таңдап алып, мына Internet Explorer деген браузердің үстіне қоямыз. Алдымен контур фигурасын алып тастайық, нет контура дейміз де, заливка фигурадан қара түске бояп аламыз да, мышканың оң жағын басып, формат фигурады таңдап, прозрачность дегеннен мына жерге кішкене прозрачность берсек болады. 35 етіп прозрачность қойдым және де осы фигурамызды выровнять посередине етіп орналастырып аламыз және де осы тіктөртбұрыштың прозрачность қойылған түрін Ctrl және Shift пернелерін жібермей қатар басып тұру арқылы мына Google Chrome'ның үстіне де әкеліп қоямыз. Екеуі түп-түзу етіп орналасады. Енді вставкаға барып, надпись дегеннен мына жерге тақырып жазамыз. Бірден түсін өзгертіп алыңыздар. Браузерлер және де оның барлығын белгілеп алып, өзімізге қажетті бір шрифтіні таңдаймыз. Сонымен қатар оның өлшемін өзгертеміз. Осы бөлікке қарай орналастырып алдық және де слайд-шоуға барып, с текущего слайда деп қарап отырсаңыз болады. Мына браузерлер деген сөз бізде жоғары жаққа орналасқан. Сондықтан мында кішкене төмен түсірсек болады. Төменгі бөлікке дәл әкелу үшін Ctrl Shift пернелерін бас қатар жібермей тұру арқылы мында келеміз және де мына жерде енді әрбір браузердің атауын жазамыз. Ең бірінші тұрған бізде браузердің атауы Internet Explorer. Және де вставка бөліміне барып, символы дегеннен символ дегенді басып, мына бір ортаңғы нүктені таңдап аламын. Және де алдына да осыны қоямын. Екеуінің ортасына пробел тастаймын, екі жағына да. Және де оның барлығының размерін кішірейтемін. Бізге бұл жерге 5 браузердің атын жазу қажет болады. Тағы бір орын тастаймын да, енді келесін жазам Opera. Тағы бір орын тастаймын да, вставкаға барып, символдан нүктені қоям. Барлық сөздерімізді белгілеп аламыз да, енді жоғарыдағы формат фигуры дегенге барып, текстовые эффекты дегенді таңдаймыз. Осы жерден преобразовать дегеннің ішінен мына круг дегенді таңдап аламыз. Және де формат фигуры дегеннен мына жерден кішкене размер береміз. Және де осы фигурамыздың размерін беріп алғаннан кейін выровнять дегеннен по центру етіп орналастырып аламыз. Және Opera деген жазуды сәйкесінше осы бетке сәйкестендіріп, мына Opera деген логотиптің артына келіп орналастырам браузердің атауына. Және де вставкаға барып,
фигурадан дөңгелекті алып келемін мұнда. Оның контурын нет контура етіп тастаймын. Және де шеңбермен осы сөзді белгілеп тұрып, выравнять посередине етіп орналастырамын. Алдымен текстті, одан кейін шеңберді белгілеп тұрып, осы формат фигуры мәзіріндегі объединить фигуры дегеннен вычитание етіп орналастырамын. Енді дәл осы слайдтың бізге көшірмелерін жасап, переход қою қалды. Ол үшін мышканың оң жағын басып, дублировать слайд дегенді басамыз. Сол кезде біздің екінші слайдымыз шығады. Осы екінші слайдымызға барып, енді мына браузерлердің суреттерін әрі-бері жылжытып, олардың атауларымен бірге сәйкестендіріп орналастыру қажет. Ол үшін біз барлығын белгілеп аламыз осы суреттерді, және де Shift батырмасын басып тұрып түп-түзу мұнда жылжытамыз. Және де мұнда хромдағы осы прозрачный түсті мұнда келіп орналастырамыз, ал мына жақта прозрачный түс тұра береді. Енді астындағы жазуды әкеліп дұрыстап белгілеп аламыз төменгі бөліктен, және оған сәйкес орналастырамыз. Мынау Internet Explorer. Және де слайд-шоуға барып, мына жерден дұрыс орналасып жатыр ма, қарап отырсақ болады. Енді дәл осы слайдымызды тағы да дублировать етеміз. Барлық браузерлердің суреттерін барлығын осылай ерекшелеп аламыз да, біз Shift пернесін басып тұру арқылы енді Google Chrome'ды ортаға алып келеміз. Және де мына жердегі прозрачный қара бөлікті мына Яндекстің үстіне келіп орналастырамыз. Біздің операмыз қара бөлігі шығып тұр. Енді астындағы жазуды Google Chrome'ды ортаға алып келеміз. Енді үшінші слайдымызды тағы да дублировать етеміз. Төртінші слайдымызға келеміз. Барлығын тағы да ерекшелеп аламыз. Shift пернесін басып тұру арқылы енді жылжытып Яндексті ортаға алып келеміз. Әдеттегіше мына көлеңкелерді әкеліп екі жағын біз жабамыз. Мына жерде көлеңке тұр, және осыны мұнда келіп қоямын. Және де астындағы жазуды тағы да Яндексті бұрып алып келеміз. Енді дәл осы слайдымызды тағы да дублировать етеміз. Бесінші слайдымызға келеміз. Shift пернесін басып тұру арқылы біз жылжытамыз. Және де Яндекстің бетінде тұрған мына көлеңкені бассақ алынып тасталынады. Мына жаққа қарай әкелеміз, және Google Chrome'дағы мына прозрачность беріп тұрған прямоугольникті тіктөртбұрышты мұнда келіп қоямыз, және астындағы жазуды әкеліп біз бұрамыз. Mozilla'ны айтып келдік. Барлық слайдымызды белгілеп аламыз. Ctrl пернесін басып тұрып, 5 слайдымызды белгіледік. Енді переходы бөліміне барып, трансформация деген переходты таңдаймыз. Бұл переходтар бізде PowerPoint-тың 2021-2019 жылғы версияларында бар. Енді слайд-шоу бөліміне барып, сначала дегенді басып қарайық. Видео пайдалы болса, лайк басып, пікір қалдырып, өзге де әріптестерге бөлісе жүріңіздер, кәделеріңізге жарасын.